Қалайсыздар достар, күнделікті тұрмыста магазиннен жеміс-жидек сатып алған кезде қайсының ащы, қайсының тәтті екенін ажырата алмай жатамыз. Осы видеомызда қандай жемісті қалай талдау керек екенін айтып жіберетін боламыз. Алдымен видеоны толығымен көріңіздер. Егер видео пайдалы болса, жеміс-жидек көп жеп тұратын достарыңызбен бөлісіп жіберіңіздер. Бірінші, алманың сыртында жолағы, яғни сызығы барын талдаңыз. Нүктесі, тошқасы барларын әсте талдамаңыз. Екінші, ананастың семізін алыңыз, арығын алмаңыз. Үшінші, мангоның арық ұзынын алыңыз, семіз домалағын әсте талдамаңыз. Төртінші, қарбыздың сабағы жіңішкесін алыңыз, жуанын әсте алмаңыз. Бесінші, дуриянның домалағын алыңыз, ұзын сопағын алмаңыз. Алтыншы, айдахар жемісі, яғни питаяның семізін алыңыз, арық ұзындауын талдамаңыз. Жетінші, апельсиннің аналығын алыңыз, аталығын алмаңыз. Сегізінші, киви талдағанда сыртындағы жүніне қараңыз, жүні тікірейіп, тұрып, жан-жаққа шашырап тұрғанын алыңыз, жүні жабысып, қатып қалғанын алмаңыз. Тоғызыншы, бананның сыртында тошқысы көп, яғни нүктесі көп, шыбараласын алыңыз, өйткені ол толық пысқан әрі тәтті болады. Оныншы, жүзім талдаған кезде бір сабағының ең бас жағындағы, яғни ең жоғары жағындағы бір талды жеп көріңіз. Егер ол дәмді болса, полный барлығы дәмді болады деген сөз. Тіпті де көп пайдалы ақпарат бізде достар, бізге міндетті түрде тіркеліп алыңыздар.